Сириядағы қақтығысты бейбіт түрде реттеуге бағытталған Женева 2 конференциясына Иран мен Сауд Арабиясының қатысуы қажет. Бұл туралы Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров мәлімдеп отыр. Ол мұндай шешімге Иран Ислам Республикасының ресми өкілі Джавад Зарифпен өткізген кездесуінен кейін келіп отыр. Толығырақ халықаралық шолушымыз жалғастырады. Бүгін Мәскеуде Иран мен Ресейдің сыртқы істер министрлері кездесті. Басты мақсат келесі аптада басталатын Женева 2 конференциясының құрылтай құрамын талқылау. Женева 2 конференциясы Сириядағы қақтығысты реттеудегі маңызды қадамдардың бірі. Құрылтай мәртебесін көтеру әрі әділ шешім қабылдау үшін Иран мен Сауд Арабия мемлекеттері жиынға қатысу керек. Алайда мұндай шешімді ақш билігі сынға алды. Елдің мемлекеттік хатшысы Джон Керри құрылтай құрамына Ислам Республикасын енгізу ақылға симайды деп отыр. Оның айтуынша ресми Тегеран Ливандағы Хезболла қозғалысын қолдайды. Ал бұл ұйым мүшелерін ресми ағуй ланкестер деп таныған болатын. Джон Керри Иранды конференцияға тек қонақ ретінде шақыруға болады деп отыр. Тегеран тарапы мұндай шешімге мүлде қарсы. Егер Иран бұл конференцияға шақырылса, біз міндетті түрде келеміз. Алайда бізге алдын ала шарттар қойылса, біз келіссөзге қатыспаймыз. Айтып кетейік, соңғы уақытта Иран мен батыс арасында қарым-қатынас жақсарып барады. Алтылық пен ресми Тегеран арасында елдің атом бағдарламасына қатысты бірнеше келісім жасалды. Оған сәйкес Иран жоғары байытылған уранды жойып, бірнеше нысанды жапса, батыс тарапы елге қойылған санкцияларды алып, шетелдегі қаражаттарын қайтара бастады. Арайзбай, Жадра Несіпбекова.